Таңшолпанның тұрақты көрермендеріне тағы да қайырлы таң дейміз. Құлан ек таң атып келе жатыр. Бізбен бірге ояныңыздар. Біз сіздерге барлық позитивпен көтеріңкі көңіл күйді сыйлауға тырысамыз. Қыздар, әріптестер, бүгін күн дүйсенбі. Дүйсенбі. Иә? Әркім әртүрлі айтып жатады. Біреу ауыр дейді, біреу айтады жоқ дейді. Ол барлығы қате ұғым дейді. Ал құрметті көрермен, сіздер үшін дүйсенбі қандай күн? Осы жөнінде негізі бөлісе отырып саңыздар. Дұрыс айтасың, жалын 75-72-22 бұл біздің байланыс нөміріміз. Дүйсенбінің сіздің өміріңізде несімен ерекше екенін бізге айта отырыңыздар. Ал біз үшін, яғни таңшолпан жүргізушілері үшін дүйсенбінің ерекшеліктері көп. Оның бірі біздің әріптесіміз Гүлнұр студияда жаттығу жасайды деген сөз. Гүлнұр, жаттығу жасайсыз ба сіз? Гүлнұр деген кезде көпшілік маған қарап, енді осы Гүлнұр таңғы жаттығу жасайтын шығар деп ойлайтын шығар, бірақ біздің тұрақты көрермендеріміз таңғы жаттығуды менің аттасым әрі әріптесім Гүлнұр жүргізетінін жақсы біледі. Жалпы Гүлнұрға кезек бермес бұрын, әріптестер, мына бір маңызды ақпаратқа тоқтала кетейікші. Таңғы жаттығуды үзбей жасаудың пайдасы, біріншіден ұйқыңыз дұрысталады, екіншіден күйзелісті жеңесіз, өзіңізге деген сенім күшейеді, және ең бастысы жасарып сән сымбатыңыз арта түседі. Үзбей жасау керек, е? Үзбей жасау керек. Ендіше біздің сымбатты әрі сұлу Гүлнұр әріптесімізге көп күттірмей кезек берейік. Гүлнұр, қайырлы таң. Қыздар, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көрермен, басты байлық денсаулық, тәні саудың жаны сау дейді. Күнімізді сергек әрі көңілді бастау үшін таңғы жаттығуымызды бірге жасайық. Алып кеттік. Бір, екі, бір, арғата аяғыңыз кетті. Оңға екі қадам, солға екі қадам. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Ал енді өкшемізге қоямыз, аздап еңкейеміз. Бір, екі, үш, төрт. Өйкейеміз, иығымыз зү. Арқамыз зү ұстаймыз. Үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Аяғымызды, иығымызды зү ұстаймыз. Үш, төрт. Жақсы. Арғарды қолымызға кетті. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Қолымыз созамыз. Екі қолда бір дейін. Ал енді қолымыз жоғары. Бір, екі, үш, жоғары, төмен, бір, екі, қайтадан, екі жаққа созамыз артқа, бір, екі, бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Қадам. Солға екеу. Бір, екі, үш, төрт. Иығымызден кетеміз. Кеудемізден кетеміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяғымызды нұқ қоямыз. Деміз тартамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бір, екі, үш, төрт, бір. Ал енді қолымызды созамыз. Бір, екі, үш, төрт. Иығымызға қойдық, алдыға созамыз, басымызда.
Бір, екі, үш, төрт. Ал кеттік. Деміз бүгем. Бір, екі, үш, төрт. Егімізді жұстаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жалғастырамыз. Екі, үш, төрт. Аяғымыз алдыға қойдық. Төрт. Жақсы, осымен біздің таңғы жаттығымыз аяқталды. Сіздермен таңғы жаттығуды өткізген Айнұр, Айханым және мен Гүлнұр.